Сәуірдің самалымен майда қоңыр, желпініп тыныстайды байтақ өңір, нұрынан қуат алып жадырайды, түрленген тотыдайын жайнап өмір. Қайырлы таң, құрметті көрермен, бүгін сейсенбі, сәуірдің 15-сі. Ебін тауып еңбек етіп бабын білгендерге шабыт сыйлаған тоқыма өнері, сегіз қырлы жігіттің арманы, түнгі жолды жарқып жаяу жүргіншілерді қарық қылған өнертапқыштар, өңірлердегі және шетелдің мәдени жаңалықтары турасында болмақ. Готье алғаш рет ерлерді әйел киімдермен сәндеген шебер саналады. Жақында ол көрме түрінде өткен ерекше киім үлгілерінің топтамасын көпшілік назарына ұсынды. Мұнда кино, фото индустриясына тіпті жай ғана көшеге киіп шығатын киімдерді ерекшетіп көрсету үшін қуыршақтар пайдаланыпты. Сонау 70-ші жылдары Лондонда түрлі клубтар мен ойын-сауық кештерінің қызықты өткен әлі күнге дейін есімізде. Сол заманда біздің есімізге салатындай бір көрініс болсын деп ойладым. Көрсетімде ерлерге арналған костюмдер, фильм түсірімдеріне арналған топтамалар да өте көп. Қуыршақтарға жан бітіп, қимылдар жасайды. Бұл да топтаманың ерекшелігі деп атар едім. Дала мәдениетін жақсы түсінетін сәнгерлер әдетте жеңіске жетіп жатады деп санайды өнертанушылар. Расымен де көпшілік сүйіп киетін киім топтамасын жасау қашанда қиын. Ал Готье сондай қиындықтарды жеңіп шыққандардың бірі. Еске сала кетсек, қазіргі заманғы сәнгерлердің ішінде арнайы білімі жоқ мамандардың бірі саналатын Готье жастайынан тігінге жақын болып өскен. Ол 18 жасында Пьер Карденнің сән үйіне жұмысқа қабылданып, өзінің шеберлігін айқын байқатқан. 1976 жылы алғаш рет өзінің жеке топтамасын жасап шығарса, ал 1981 жылы көпшілікті дүр сілкіндірген дара топтамасы оны әлемге танымал етті. 1993 жылы өзінің атымен Исулар желісінде ашып үлгерді. Осымен 25-ші рет Рио-де-Жанейрода өтіп жатқан сән апталығы әдеттегідей Бразилияның сән индустриясында өзіндік орны бар топтамаларды көпшілікке паш етуге арналып отыр. Сәнгерлер тіпті 2015 жылдың жазында трендте болатын үлгілерді де ойлап тауып қойған. Дегенмен биылғы көрсетілімнің тақырыбы барлық бағытты бір арнаға топтастыру болып табылады. Яғни тропикалық үлгіден бастап әлемдік құндылықтар, тіпті ландшафтар мен өзен үлгісін кескіндейтін де киім топтамасы сәнге айналады. Сәнгер Патрисия Виера бұл жолғы сән апталығына ерекше дайындалыпты. Оның жалпы 40 танымал белгісі бар. Оның киімдері тек Бразилияда ғана емес, шетелде де танымал. Маған топтама керемет ұнады. Киімдері өте жеңіл, ыстық күнде салқын сергек жүрген ғайлы. Виераның ұстанған бағыттары өте көп. Оны біз 2015 жылдың жазғы маусымда көретін боламыз. Меніңше талай сұлудың гардеробында оның киімдері міндетті түрде болады. Патрисияның киім үлгілері маған шынымен де ұнады. Көрсетілімнің соңына қарай бахраманы қолданғаны аса ұтымды болған секілді. Бұл сәнгер мен үшін ерекше жан. Сондай ақ көрсетілім кезегі Алесияға да келіп жетті. Оның биылғы жылғы ұсынған топтамалары өзінің батылдығымен көпшілікті тәнті етті. 2015 жылдың жазы Алесияның көзімен көгілдір алтын сары түстерге толы болады. Атақты суретші Микеланджелоның бағытын көбірек пайдаланғаны бірден байқалып тұрды. Бұл жолы Прая Осикенде өз үлгілерін ұсынғанын айта кеткен жөн. Жалпы Рио-де-Жанейрода өткен сән апталығы басқа да сәнгерлерді шабыттандыруға итермеледі десек артық болмас. Қазір ғана таңғы жаттығуларын жасап, қатарымызға қосылған жандарға қайырлы таң дейміз. 15-ші сәуірде де аса дарынды тұлғалар жарық дүниенің есігін ашқан екен. 1920 жылы Қазақстанның халық жазушысы, жазушы Сәуірбек Бақбергенов. 1929 жылы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қызметкері, жазушы Балғабек Қыдырбекұлы. 1938 жылы Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жастар театрының актрисасы, Қазақстанның халық артисі Роза Әшірбекова дүниеге келген екен. 1946 жылы платиналы Тарлан сыйлығының лауреаты ақын Шөмішбай Сариев өмірге келсе, Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрының директоры, театр танушы, өнертану ғылымдарының кандидаты Еркін Жуасбековтің де 15 сәуір туған күні. Бүгінгі айтылған ізгі тілектер қуанышты еселей түссін. Қайырлы таңның сазды сәлемі бүгінгі туған күн иелеріне арналады. Қабыл алыңыздар. Көрмеген көкіректе кептер
ішкі сырымды қайырымды қалың елі бар сары арқа сары белі бар өрісті шалқар көлі бар сағындым мен қырымды өзенді көлді жайлаған кермеге тұлпар байлаған хабарсыз ара сағындым мен туған елімді, жерімді, туған елімді. Жібекте шашы оралған қыпша белі, қыналған еркесі қырдың. Сағындым мен сәулімді өзенді көлді жайлаған кермеге тұлпар байлаған хабарсыз арам ойлардан сағындым мен туған елімді жерімді туған елімді өзенді көлді жайлаған кермеге тұлпар байлаған хабарсыз арам ойлардан сағындым мен туған елімді жерімді туған елімді маңызды мәдени жаңалықтарға келсек. Биыл Корей кинофестивалі Қазақстанның үш қаласында өтеді деп жоспарланып отыр. Фестиваль 11 сәуірде Ақтөбеде басталып, 26 сәуірде Алматыда, ал 2 мамырда Астана қаласында жалғасады. Биыл 26-31 мамыр аралығында Әзербайжанда әлем ғалымдарының Баку форумы өтпек. Жиынға 100 елден 500 делегат қатысады деп күтілуде. Халқымыздың ұмытылып бара жатқан мәдени мұрасының бірі тоқыма өнері. Бүгінгі таңда халқымыздың ежелден келе жатқан көнеде ізгі дәстүрі арқылы өз заманына лайық айшықтармен безендірілген. Бүгінгі қолөнер бұйымдары өзінің қайталанбас әдемілігімен қоса тұрмыста қолданылуымен қатар адамдарға ерекше рухани ләззат сыйлайды. Көз салып, байыптап қараған адамға бұйымдардағы түрлі түсті ою өрнек, оның орналасуы шебердің дүние танымын ой өрісін көңіл күйінен сыр шертеді. Әңгіме кезегін қолөнер шеберлерінің өнерін тамашалаған әріптестерімізге береміз. Өнер көзі халықта демекші, қазіргі таңда жалғасын тауып, заманауи үлгіде дамып келе жатқан қолөнер саласы көп. Өнер өрмек тоқтады дегенде, жеке қолдан тоқылып шығарылған небір киім-кешектер көптің сұранысына ие. Халықаралық деңгейдегі қолөнер шебері Алматы облысының Ұзынағаш ауылының тұрғыны Нұргүл Дәлелханқызы тоқу өнері арқылы киім үлгілерінен бөлек түрлі тұрмыс жағдайына қажетті заттар мен салтанатты кештерге арналған қыз-келіншектердің қол дорба тіпті аяқ киімдерге дейін тоқиды екен. Енді бұл қол өнерімізді біз 2003-тен бастап. Енді тұрмысқа керек болды бар. Қаражат керек балаларға деген сияқты. Соны үйде отырғанша осыны бастадым, бірақ шебер болып кеттім. Шебер болғанда енді қалың адамдардың тапсырысын орындай, бойымда шеберлік
тіпті де керемет боп көбейе берді, жаңа ойлар қосыла берді. Сондықтан енді оның сыртында мына көрген заттарымды бір көріп, екі көріп жасай алатын дәрежеге жеттім. Шебердің қолынан шыққан бұл тоқыма бұйымдар көздің еріксіз жауын алады. Осыдан 8 жыл бұрын Қытай халқынан үйреніп, елімізге су моншақтан түрлі бұйымдар жасау өнерін алып келген алғашқылардың бірі Нұргүл бүгінде халықаралық көрмелер жеңімпазы, жеке кәсіпкер. Шебердің қолынан шыққан әрбір тоқыма, не болмаса моншақтан жасалған бұйымдарының бетіне әрленген ою-өрнектер арқылы ұлттық нышанымыздың ерекше көрінісін байқауға болады. Сол арқылы шет елдегі түрлі көрмелерде халқымыздың өнерін көрсетіп, елімізді танытып жүрген жайы бар. Италияға барып келдім. Жүрде өнер көрсетуде 3-ші орын алдым. Олар менің сол көздерінше сумка жасап бердім. Көздерінше өздеріне не бас киім, кішкене нелер жасадым. Осындай алма сияқты сондайлар жасадым. Сол кезде олар таң қалды ол жерде ше. Ондай зат негізі жоқ екен ол жақта. Сол мен аяқ киімді енді үлгірмедім, бірақ менің аяқ киімдерім өздері де білді. Қолдан жасалған, ешкімде жоқ зат екен. Италияда да сондай қолдан жасалған аяқ киімдер бар екен, бірақ бас жақтарын көбінде қолмен жасалған үстіңгі заводский матамен тігіп шыққан екен. Оны да көрдім. Жалпы менің аяқ киіме енді бәрі мен қолдан жасадым ғой. Сол жағынан маған жетіңкіремейді. Өзіміздің қазақи ою-өрнекті салдым. Ол тіпті де әдемі көрсетіп тұрды біздің. Иә, шебердің қолы ортақ. Десе де тылсым табиғаттың берген дарынын түрлі қырынан елге таныта білудің өзі үлкен өнер. Ұлттық құндылығымызды дәріптеп жүрген шебердің еңбегі жана берсін. Қай заманда қазақ үшін ән өнердің шыңы болып саналады. Құйқылжыта ән салған әншінің дауысына үйірле қалған жұрт сілтідей тынып тамсана таңдана тыңдайтын. Әсем сазға, асқақ дауысқа, құдіретті сөзге жан дүниесі балқып, тәтті ләззатқа бататын. Міне, халық жанын әлдилеген әнді ғана емес, әншісінде ерекше құрметпен бағалаған. Бүгін халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты, 8 қырлы телевизиялық өнер байқауының жүлдегері, Қазақстан Республикасы президент оркестрінің әншісі Әлихан Дүйсенбай біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, Әлихан, қош келдің. Кездейсоқ адам әнге келмейді. Меніңше, болашақ әнші боп туылған баланың ыңғайсы да ерекше естілетін секілді өзім құлағыма. Кішкентай кезінде қандай болдың? Әнді қанша жасыңнан бастап үйірсектендің әнге? Енді рас, әнді кішкентайымнан айттым. Дей тұрған менде домбыраны әнді айтып, ән айтып кеткеннен кейін барып қана домбыраны қолыма алдым. Менде алғашқы мүшелімде домбыраны қолға алдым десем болады. 13 жасымда домбыраны қолға алдым. Ал оған дейін тек қана қарапайым әндер айтып, апатайым, анашым деген сияқты. Енді домбыраны қолыма алғаннан кейін бірден әннен бақытымды бұрып, термеге қарай, жырға қарай, аталарымыздың, бабаларымыздың сөздеріне әуестене бастадым. Өте жақсы. Домбыраны кім үйретті? Үйінде, отбасында, ата-анаңда бар ма еді бұндай өнер? Иә, жаңағы базар атамыздың сөзі бар ғой. Тегіне тартпай тумайды, бір құдірет болса керек атаң менен енеңде деп. Керемет. Әрине, топырақта бабаларымызда, аталарымызда, менің арғы кенжеғара деген атам, Мысыр бойынан Бұхара асып барып, Өзбекстан асып барып, таңғы-таңғы барып жырлаған жырау болған деседі. Ал өзімнің атамнан өрбеген шаңырақта барлығы дерлік домбырамен өлең айтады. Енді ғана бітірдің ғой университетті, өнер университетіне? Иә, Астанадағы, елордамыздағы ректорымыз Айман Мұсақаджаева. Әлемнің музыканты. Айман апайымыз басқаратын сол Қазақ ұлттық музыка академиясы, кейінірек Қазақ ұлттық өнер университеті. Сол шаңырақта дәстүрлі ән кафедрасы, дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасы, ән факультеті, жыр бөлімінің Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, еңбек сіңірген әртісі Елмұра Жаңабергенованың класынан бітірдім. Қазір қандай жаңалықтарың бар? Қазір соңғы жаңалықтарымды айтатын болсам, енді мына заманның түлкі болса тазы болып шал деген бір ауыз сөз бар. Тек қана мына дәстүрлі бір жырмен, бір домбырамен тоқтап қалмай, 50 жылда ел жаңа дейміз. Сондықтан да мен де талаптанып бейнебаян түсіріп жатырмын. Және де қазір қоржынымда 18 авторлық әнім бар.
Өзің ән жазасың? Өзім сөз жазам. Сөз жазасың? Ал әндер, әнді авторлық әндер, композиторлерден сатып аламыз, келісіп аламыз, сыйлық қаламыз дегендей. Енді жақынғы соңғы жаңалығымды айтайын, бұл басқа ақындар мен сені сүйем деп жырласа, мен саған ғашық емесем деп жырлап кеткен марқұм Фариза апайымыздың сөзіне жазылған Барттың шебері атыраулық Табылды досым ағамыздың әніне әнін жазып, мен саған ғашық емесем, соған бейнебаян бітірдім жуырда. Қандай кітаптарды оқығанды ұнатасың? Мысалы, тарихи кітаптар ма, немесе қазіргі қаза заман жазушылары ма? Мен енді көбіне жыраулар поэзиясын сусындаған баламын. Тағы да алдыға тартайын соны. Ең үлкен көп жолдық оқыған кітабыңыз қайсы дейтін болсаңыз, ол қазір қазақтың екінші Абай деген атқа ие болып келе жатқан Дамолла Тұрмағанбет атамыздың осы биыл үлкен той тойланды шахнамасы. Иә. Үрсен дастан деген бір бөлігі. Мен соны түгелдей оқып бітірдім. 40 мың жол болады өлеңі. Жалпы сыр сүлейлерінің жырларынан сусындап келе жатқан перзент екенсің. Керемет. Енді домбыраңды студияға алып келгеніне қуанып отырмын. Домбырасын алып келген Әлиханнан бір ән сұраймыз. Шежіре деп аталады, қымбат апай аты. Тыңдасаң Әли хан атты ұлыңды, қарға тамырлы қазақпын 300-ді ұлық ұрулы. Көшелі керуеніме кешегі сақпен ғұн үлгі, қазақ қазақ болғалы, атамыз атқа қонғалы. Қаймағын қанша қырылды, дүние қанша құбылды, толғауда тарих тізбектер жоңғарда қалған жүгіңді, қалмақта қалған күңіңді, сақтаған салтың жойылып, ақтабан болып шұбырды. Асқарым арыс бәйтерек бастарың бәске тігілді, 86-ның ызғары ұлтымның ұл мен қыздары қыршыннан кетіп қырылды 91-дің таңында қыраңғып салып туыңды тәуелсіз болдық тұғырлы астана салып арқаға басқаға болып мұңүлгі тамырын кетті тереңге діңгектіп ислам дініңді құрметте қазақ тіліңді көп көрмес екен құдайым қайғысыз қара суыңды думаншыл жұртым дүбірлі той құтты болсын бүгінгі тілекпен тарту етейіні жүректің жалғап шырымды әр атқан таңың ән болсын шаратқан төгіп нұрыңды мейманың болсын қыдырлы иманың болып мығымды ұлдарың болсын тұлымды қыздарың болсын бұрымды жасай бер мәңгі қазағым ұрпағың болып ғұмырлың ей ой жарайсың рахмет рахмет айналайын, өнерің өрге жүссін. Осындай жастар біздің, осында өзің секілді жастар тұрғанда біздің еліміздің болашағы арқашанда жарқын деп ойлаймын. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды ары қарай жалғастырайық.
Адамның әсершілдігімен ізденімпаздығы оның тағдырына сөзсіз әсер етеді. Мысалы, Джон Толкиннің жас кезіндегі саяхаттары оның аңыз бен әпсанадан құрылған атақты шығармаларын жазуына ықпал еткен екен. Ол, біз қай дәуірде өмір сүрерімізді шеше алмаймыз, бар болғаны бізді таңдаған дәуірде қалай өмір сүру керек екенін ғана шеше аламыз деген еді. Ал біздің ғасырымызды сандық технологияның ғажайыбынсыз көзге елестету тіпті мүмкін емес. Жас өнертапқыштардың жаңалықтарын әріптесіміз Гүлвира Биғалиева таныстырады. Ал шахар Алматыда халық тығыз орналасқандықтан мұнда көлік өте көп. Жүргізушілердің жылдамдықты шамадан тыс арттыруымен, ескертпе белгілеріне мән бермеуінің салдарынан тұрғындар қайғылы оқиғаларға жиі ұшырайды. Жолаушылардың өміріне төнген қауіптің алдын алу үшін студенттерден құралған Green Energy тобы жаңа смарт жүргінші жолын ойлап тапты. Біздің жобамыздың ақылды жүргінші жолы деп аталуда тегін емес, жасыл экономиканы өркендету мақсатында ұсынып отырмыз. Оның біздің қалаға керек екендігін, өзектілігін жан-жақты зерттедік. Ақылды жүргінші жолы жобасы бойынша көшедегі әрбір бағдар шамдардың үстіне күннен жарық алатын арнайы құрылғы орнатылады. Ал адамдар жүретін ақжолақтар жарық индикациясымен қамтамасыз етіледі. Демек, түнгі мезгілде де жүргінші жолы алыста келе жатқан көліктің өзіне арнайы белгі береді. Бұл бағдаршамды, жолақты жолдарды ешқандай тоқ күшінен тәуелді емес. Екеуінің де күннен алған қуаттары 6-7 сағатқа дейін жетеді. Яғни кез келген көлік алдындағы жолақ пен бағдаршамның түстерін анық көре алады. Бүгінде өркениетті елдердің басым бөлігінде смарт жүргінші жолы тәжірибеден өтіпті. Нәтижесінде апатты жағдайлар азайған. Ал біздің қалаларда бір жүргінші жолын іске қосу 160 мың теңгені құрайды. Бұл көп қаржыны талап етпейтін жоба. Әрі өз тиімділігін дәлелдеген. Тек күннен қуат алатын батареяны ғана 5 жылдан кейін ауыстырып тұру керек. Студенттердің бұл идеясы қолдау тапқанымен әзірге тек жоба күйінде ғана қалып отыр. Біз өмірдің күнде өзгеріп, күнде түрленіп жатқанын байқамауымыз да мүмкін. Алайда өмірді өзгертетін де жаңалыққа құмар жандар. Мұндай өмірге құштар жандар тарихтың бағытын өзгертіп, қоғамның дамуына екпін сыйлайды. Біздің редакциямызға өңірлерден жеткен бейне материалдар жаңалыққа құмар жандар жайлы болмақ. Көрмедегі ең көне жәдігерлердің бірі мына қолайна Құлғау ауданындағы әйел қабірінен табылды. Оның жасы шамамен 2,5-3 мың жыл дейді мамандар. Сондай ақ мұнда орта ғасырдағы Қазақ хандығының көне астанасы Қарайшық пен ежелгі сақтар мен сарматтардың тұрағы деп саналатын Ақтөбе Лайетте қорғаннан табылған мұрағаттар да жеткілікті. Айналардың көбі сауда қатынастары арқылы келген. Оның ішінде мынау ерте сармат дәуіріне жататын айналары, қола айналары бар. Сондай ақ орта ғасырлық Қарайшық қаласынан табылған қола айналары да осы жерде орналасқан. Бұл жерде сармат айналарының ішінде Қытайда жасалған айналарға ұқсатылып жасалған айналар кездеседі. Қытай айналарының сырт жағына көбіне геометриялық күрделі сызбалар немесе аң құстар мен өсімдіктердің бейнелері кездеседі. Ал Жапонияда құйылған айналарға ескі нанымдарға байланысты ою өрнектер тән. Сондай ақ қос өзен аралығында өмір сүрген тайпалар мен Мысыр, Грекия шеберлерінің қолынан шыққан бұйымдардың да өзіне ерекшеліктері байқалады. Көрмеге 14 қолайына қойылған, оның 5-еуі орта ғасырға жатады, 7-еуі ерте темір дәуірінің куәгері. Сонымен қатар 1200 жылдардан бастап Еуропада жасала бастаған ағаш жақтағы шын айналары да бар. Бұл осы өңірді мекендеген тайпалардың мәдениеті мен сауда байланысының дәлелі дейді мамандар. Қылшекі қорғанынан табылған үлкен қолайна бізде мұражай қорында сақтаулы тұр. Бұл қолайнаның ерекшелігі, бұл қолайнада бедерлі сурет жағында айдаһар бейнесі бейнеленген. Айнаның дөңгелек пішінді ортасында ұстайтын тұтқасы айнамен бірге құйылған.
Бүгінде жас ұрпақ өлке тарихымен тек мектеп қабырғаларында ғана емес, нақты мысалдар арқылы мұражайлардан таныса алады. Мұнда аптасына екі мәрте осындай ғашық сабақтар өткізу дәстүрге айналған. Бұрын мен бұны ата бабамыз айнаға қарады деп ойлаған жоқпын. Енді мен бұл мұражайға жиі келіп тұрамын. Орта ғасыр айнаға орнады. Күніне талай мәрте қолданып жүрген айнаның осындай мың жылдық тарихы бар екенін бүгін білдім. Ата тарихымыздан сыр шертетін мұндай көрмелер біздерге, жас буынға өте керек. Енді құрбыларыма да осындай көрме бар екенін айтатын боламын. Алдағайларда мұражай қару-жарақ көрмесін жасақтау жоспарлауда. Ол көрмеден тас дәуірінен бастап осы заман от қарулардың түрі орын алатын болады. Міне өмірдің сәні мен салтанатын асқақтатып сәуірдің арайлы таң атты. Әрқайсымыздың алдымызда шешуін күткен мақсаттар мен міндеттер тұр. Сондықтан баршаңызға бүгінгі күн сәттілікпен табыса келсін. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар ағайын.